Қазанның бірінен елімізде 11-12 жасқа толған бүлдіршін қыздарға папиллома вирусына, яғни жатырда пайда болатын қатерлі ісікке қарсы екпе салына бастады. Бастама жақсау, бірақ нәтиже шамалы болып тұр. Баянауыл ауданына қарасты Майғайың мектебінің екі бірдей оқушысы аурухананың жансақтау бөлімінен бірақ шықты. Осы дерекке қатысты елімізде екпе салу уақытша тоқтатылды. Ауруханадағы Адель мен Аиданың аналары қыздарынан бір сәт көз жазғылары келмейді. Қатты қорықтық, дейді олар. Өйткені дәрігерлік пунктке екпе салдыруға барған балалары екібастұз ауруханасының жансақтау бөлімінен бірақ шықты. Анимацияда мен өзімді жаман сезіндім. Сосын палатаға аударғанда бізге жақсы. 20 қызға екпе салынды. Екеуміз екпеден кейін жатып қалдық. Басқа қыздардың еріндері мен тырнақтары көгерді, жүректері айнып, бастары ауырды. Бұл дерек бүкіл дәрігерлерді дүрбелеңге салды. Екібастұзға республиканың бас санитарлық дәрігері және бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының сарапшылары келді. Халықаралық тәжірибеде бұндай жағдай бірінші рет болып отыр. 15 минут ішінде қыз балалардың денсаулығына қатты әсерін берген. Бұның себебі анықталады. Екпеге арналған Гардасил деп аталатын дәрі әлемнің 52 мемлекетінде қолданылады екен. Әзірге біз ешқандай тоқтамға келе алған жоқпыз, бірақ екпенің зиянды болуы мүмкін емес. Дерекке қарағанда жатырдағы қатерлі ісік ауруынан күн сайын 3 әйел аналар қайтыс болады екен. Екпе салу арқылы аурудың алдын алуға болатыны әлемдік тәжірибеде дәлелденген. Бірақ Майқайындағы оқиғадан кейін ойлану керек сияқты. Республикалық комиссияның сараптама қорытындысы 5 аптадан кейін белгілі болады. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.